Абай облысындағы орман өрті неге дер кезінде ауыздықталмаған? Бұл жайында вице-премьер Роман Скляр үкімет тәлізінде тілшілерге берген сұхбатында айтты. Өздеріңізге мәлім, Абайдағы тілсіз жау әлі тоқтамай жатыр. 5 күннен жалындап жатқан өртті сөндіру жұмыстарына өрт сөндірушілермен бірге әскерилер орман шаруашылықтарының күштері тартылды. Жалпы 1900 адам, 350-ден астам техникалық бірлік өртпен күресіп жатыр. 14 тікұшақ өртті сөндіру жұмыстарын жүргізуде. Абайдағы алапат өрт әлі тоқтамай жатыр. Өрт сөндірушілер жалынның ортасында 5 күннен бері сол өңірде. 14 адамның өмірін жалмаған тілсіз жау елде сеңіретті. Марқұмдардың бәрі Семей орманы резерватының қызметкерлері. Тағы бір адам іздеуде. Қылмыстық іс қозғалды. Бас прокуратураның тергеу нәтижесі бойынша өрттің орнауына не себеп болғанын кейін білеміз. Ал қоғамда қаза болғандардың өміріне кім кінәлі деген сұрақ көп айтылып жатыр. Әзірге үкіметтегілер орман өрті дер кезінде ауыздықталмаған деп отыр. Сложные, очень сложные погодные условия. Температура была воздуха плюс 38 и... Өте қиын жағдай. Жергілікті жерде жағдайды жете бағаламағаны көрініп тұр. Өрт жылдам жайылып, салдарынан осындай жағдай болды. Адамдардың қазаға ұшырауы әрине өте өкінішті жағдай. Қазір бас прокуратура тергеу жүргізіп жатыр. Толық жауабын береді. Өкінішке орай Абайдағы өрт әлі тоқтамай жатыр. Қазір орман өртін сөндіруге екпінді жел кедергі келтіріп тұр, дейді Скляр мырза. Шенеуніктер алдағы уақытта алапат өртке жол бермеу үшін барлық мемлекеттік органдардың жауапкершілігі міндеттерін айқындайтын нақты алгоритм дайындау қажет деп отыр. Ал бұл қайғылы жағдайға кім кінәлі? Кезінде Абай өңірі өзіне қараған Шығыс Қазақстан облысының әкімі Даниал Ахметовтің қызметі тексеріле ме? Вице-премьер Семей орманы облысқа емес экология министрлігіне қарайды. Бұл экология министрлігінің құрылымдық бөлімшесі деп қысқа қайырды. Ал төтенше жағдайлар экс-министрі Юрий Ильин жауапқа тартыла ма деген сұрақты алға тартты тілшілері. Само факт пожара, это же чрезвычайное обстоятельство. Президент бас прокурорға тапсырма берді. Соған сәйкес тексеру жүргізілетін болады. Өрт фактісі бұл төтенше жағдай. Адамдар қаза тапты. Сондықтан қылмыстық іс аясында тексеріс болады. Неліктен уақытылы шаралар қабылданбады? Мүмкін немқұрайлық танытқан болар. Қызметтік міндеттерін орындамаған шығар. Бас полиция қасақана өрт қою, абайсыздық, найзағай түсу деген нұсқаларда қарастырылып жатыр, дейді. Сараптама жүргізіледі, тергеу 2 айға созылады. Айта кету керек, Абайдағы өртке қатысты тергеуді бас прокуратура жүргізіп жатыр. Ал Қазақстан халқына қорынан осы өрттің құрбаны болғандардың отбасыларына көмек ретінде 7 миллион теңге бөлінді. Негізгі қаражат бұл Қазақстан халқына қорынан бөлінеді. Бұл жерде жаңа қайтыс болған азаматтардың жанұясына 7 миллион теңге қарастырылған, және де әрбір балаға, әрбір отбасы мүшесіне 2 миллион теңге қосымша қаражат бөлу қарастырылды. Бізде республикалық бюджеттен бұл тұрғыда арнайы жәрдемақылар бар, солар төлінеді, және де өздеріңіз білесіздер, мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қоры бар, содан қосымша қаржыландыратын болады. Жаманбаев қаза тапқандардың отбасына баспана беріліп, несиелері кешіріледі, дейді. Сондай-ақ өрттен зардап шеккендерге көмек қолын созғандардың қаржылай көмегі арнайы қорға құйылатын болады. Өрт әлі сөндірілмегендіктен қаржы министрі оның алдын ала шығыны туралы айтуға әлі ерте, дейді. Ерұлан Жаманбаевтың айтуынша, орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі комитетінің 2023-2025 жылдарға арналған бюджеті 121,5 миллиард теңгені құрайды. Оның ішінде биылға 52,7 миллиард теңге бөлінген. Сөйте тұра орман шаруашылығының жағдайы мүшкіл. Ендігі Қазақстан халқы үкіметтен бөлінетін қолдауды күтпей-ақ, өз жыртығын өзі жамап, ақшалай тамақпен және киім-кешекпен Абай өңіріне қайырымдылық көмек жіберіп жатыр. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан.